Вакциналау әлемде де қарқын алды. Бүгінде бұл шара жер бетіндегі 66 елде жүргізіліп жатыр. Халқа екпе салу қарқыны бойынша АқШ, Қытай, Ұлыбритания, Израиль мен Біріккен Араб әмірліктер алда келеді. Дегенмен жағымсыз жаңалықтарда жоқ емес, вакциналаумен бірге өлім-жітім деректері де артып келеді. Әлемде ковидке қарсы вакцина салдырғандар саны вирус жұқтырғандардан асты. Осы уақытқа дейін бас аяғы 105 миллион адам екпе алған. Күн сайын препараттың 4 миллионнан аса дозасы салынады. Бұл көрсеткіште қазір АқШ бірінші келеді. Америкада екпе қабылдағандар қатары 34 миллионға жуықтады. Жалпы жұмыр жердегі вакциналау науқаны айтарлықтай қарқын алды. Олай дейтініміз, көптеген ел препаратқа енді ғана қол жеткізіп, жаппай вакцинациялауға кіріскелі отыр. Мәселен, Мексика. Бұл елде жақында Спутник V вакцинасы мақұлданды. Алдағы уақытта Мексикаға жаңа дәрінің 24 миллион данасы жеткізіледі. Ақпанда вакцинаның 4000 дозасы келуі тиіс. Наурызда тағы 1 миллионы, сәуірде 6 миллион данасы жеткізіледі. Қалғаны мамырда келуі керек. Жалпы ресейлік препарат қауіпсіз, оның тиімділігі 92%. Оңтүстік Кореяда қазір жаппай вакциналауға қызу дайындық үстінде. Тіпті Инчхон әуежайында екпені қабылдауға қатысты жаттығу да өтті. Оған полиция мен әскерилер тартылған. Дегенмен вакцинаның елге нақты қашан жеткізілетін әзірге белгісіз. Соған қарамастан белгі өкілдері шілдеге шейін осал топқа жататын 10 миллион тұрғынға екпе салуды көздеп отыр. Вакцинаны көптеп қабылдау үшін әлі қыруар жұмыс атқаруымыз керек. Қоймадағы екпені вакциналы орталықтарына жеткізу ісі оңай жүзеге аспайды. Бұған тыңғылықты әзірлік керек. Қалай болғанда да әлемде коронавирустан қайтыс болғандар қатары әлі де көп. Тіпті рекордтық көрсеткіштер де тіркеліп жатыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша соңғы бір аптада 96 мың адам көз жұмған. Ол аздай бірінен соңы бірі пайда болып жатқан мутациялар жағдайды одан сайын ушықтырып отыр. Сондықтан мамандар сақтық шараларына салғырт қарамауды ескертеді. Ғани Мұқашұлы, хабар 24.